Алмағайып заман, алаң елең көңіл, сабыр халқым. Бұл күнде өтер, жайма шуағы да жетер. Бастысы амандық, тұрақтылық, ұзағынан сүйіндіргей. Амандықтарыңызды тілеймін аптаның басты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғытері. Райымбек ауданы тоқтаусыз түлеп түрленіп жатыр. Аптада Нарынқолда 41 үй 3 мемлекеттік мекеме ғимараты қолданысқа берілді. Көпір салу сауапты іс. Талдықорған қаласын Қызылтас, Шайқорған саяжайларын өзара жалғар қос көпір құрылысы аяқталды. Көктұма тұрғындары көптен күткен іс. Алакөлде жаға бекіту жұмыстары жүріп жатыр. ПЦР сынамалар бағасы түсті. Талдама мерзімі қысқарды. Алматы облысында арнайы 8 зертхана жұмыс жасап жатыр. Әлеумет саулығы күзетінде жүр. Таяуда қолданысқа берілген жаңа жедел жәрдем көліктері 2 аптада 20 мың шақыртуға шығып үлгерді. Заманына қарай амалы, онлайн үрдістер көбейгелі, оңай ақша тапқысы келетін алаяқтар саны артты. Екінші өмірі басталды. Талдықорғанда Бейсен Құранбек атындағы алғашқы облыстық олимпиада өтті. Жетісулық Анар Абжанова жарады. Суретші қыз ақшта өткен 15-ші халықаралық өнер байқауының финалына өтті. Ақжолтай жаңалық. Аптада Нарынқолда 41 үй 3 мемлекеттік мекеме кеңсесі ел игілігіне өтті. Қуантып көпті. Шекара шебі бекіп жатыр. Жалаңаштана бастаған ет. Елбасы жарлығы тыйды. Райымбек ауданы қайта құрылды. Үдере көшу тоқтады. Үлкен құрылыстар басталды. Аспантау етегі жаңғырды, жаңарды. Қалаулы мекенге айналды. Айғағы 2000-ға жуық адам қайта оралыпты. Амандық Баталов бастаған атқарушы биліктің еңбегі ел мойындап жатыр. Елбасы тапсырмасын екетпеді. Нарынқол 2 жылда түледі. Жаңа ғимараттар, жаңа үйлер өз алдына орталықта 31,5 шақырым көше асфальтталды. Биыл 566 миллион теңге бөлініп, абаттандырылып жатыр. Аудан бөлінгелі 7 ауылда 65 шақырым жолда жөнделді. 3 ауылда ауыз су жүйесі жасалып жатыр. 4 мектеп, 2 балабақша жаңаланды. 2 дәрігерлік амбулатория салынды. Дихандарды қолдауда ерекше 4 сервистік дайында орталығы құрылды. Қайсы бірін тізбелерсің? Аудан дамып келеді, дамытыла береді. Ірістің іргетасы былтыр құйылған. Жергілікті бюджеттен 2 миллиард 878 миллион теңге бөлінді. 4 кезеңмен 83 үй салынып жатыр. Бірінші, екінші кезеңдегілер бітіпті. Кезекпен 8 санат бойынша көпбалалы отбасылар мен мемлекеттік қызметкерлерге берілді. 33 баспана кілті облыс әкімі қатысуымен салтанатты түрде иесіне табысталды. Пандемия басталғаннан бері осы Райымбек аудандық ауруханасына жұмысқа келдім. Алматы қаласынан халықты емдер жолында титте де болса пайдам тисін деген мақсатпен туған жерге туттык деген қағиданы жолдасымыз екеміз ұстанып отырып келдік. Жұмыс істейм деген адамға үй беріп, барлық жағдайды жасап жатыр. Кейінгі жастарды өзіміздің ауданымызға келіп еңбек етуге шақырамын. 2 жылдың ішінде біз осы Нарынқол өңіріне 18 миллиард теңге бөліппіз. 17,9 миллиард. Ол үлкен қаражат. Үлкен қаражат. Республика и жергілікті бюджеттен. Өздеріңіз көріп атыз. Барлық жол асфальт жасалып, мынау электр не освещениесі құжаттары бәрі, көшелер жарық боп, содан кейін мына су құбырын жасап, не жаңа ғимараттар мына жерде. Біз осы ауылдың өзінде, мына Нарынқол ауылының өзінде 111 осындай үйлер салдық. 2 жылдың ішінде маған айтады, 2000-дай жас жігіттер, қыздар Алматы өңіріне үлкен тажы, кейбіреулеріне мен сұраған, жоғары білімдері бар, дипломдары бар, но жұмыс жүр. Қазір осы жерге кеп, жұмыс орнын алып, мынандай пәтер беріп атырмыз. Жаңаталдың жағасы Нарынқолдың 500-дігіне айналмақ. Ауылдың оңтүстік батысында жаңа шағын аудан бой көтерді. Тіз қатар тізілген мына үйлер таппыр қалашық іспетті. Көркі көз арбайды. Үйлердің қайсысы да қалауыңызға лайық. Еңселі әсем. Тіпті әр үй алдында пандус қарастырылған. Көше жолы асфальттанып, көше жарық шамдары қойылған. Инфрақұрылым жасалған. Осы ауылда 20 жыл болды тұрғанымызға. Мына 91-ші жылдар бір тоқырау жылдарында қиын жағдай болып, балашағаның бәрі көшіп, үйлер бұзылып, сондай жағдай болып еді. Облыс әкіліміздің арқасында, Баталов баламыздың арқасында мына ауылымыз көркейіп,
жолымызда мынандай асфальттеніп, бұзылып бәрі сөйтіп кеткен. Балалар көшіп, жұмыс таппай қаңғып кеткен. Қазір балаларымызға да жұмыс бар, ауылымызда да мынандай. Мәдениет үйімізде жақсы, барлық жағдай болып тұрады. Бұрын мына жақта 20 үйін салынған. Енді міне тағы да 50 үй тағы да салынады деп жатыр. Бәріне қуаныштымыз. Пәтерлер аумағы 80-90-100 шаршы метрден, ішінде жайлы өмір сүруге бар жағдай жасалған. Ыстық, суық су, кәріз жүйелері бар, пеште орнатылған. Әзірге қатты отын, болашақта газға қосылуын бас мердігер ФДМС және АСНМ компаниялары қарастырыпты. Осы үйдің төртеуі қызметтік, мемлекеттік қызметкерлерге арналған. Кеңде жарық, баспанаға кіргеннің бірі Жалғас. Жас маман аудандық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімін басқарады. Де осы жерге қызмет етуге келген жастарға барлық жағдай жасалған, қызметтік үймен қамтылған және жұмыспен қамтылған жастар соның бәрін бағалап, осы аймақтың, өңірдің, ауданның дамуы үшін аянбай еңбек етеміз алдағы уақытта. Нарынқолдықтар үшін қоныс тойы мұнымен бітпейді. Келер 2021 жылы Жаңатал өзені жағалауында 50 тұрғын жаңа үйге кіреді. Ол үшін тап осы аймақтан 3-45 гектар жер беріліп, 1,1 миллиард теңге ақша бөлінген. Салынып жатқан үйлер мінекей мынау. Жобаны Гунстрой сервис компаниясы қолға алған. 70 жұмысшы жұмылдырылыпты. Шетінен салынып бітіп жатыр. Есік терезелер қойылып, шатырлар жабылып, жылу жүйелері жасалып жатыр. Ауданда қазір 40 мыңға тарта халық тұрады. 10 мыңға жуығы жас. Туу көрсеткіші артқан. Биылдың өзінде 570 сәби туылыпты. Шекара шебінің сесі мен сеніміне айналар ұрпақ. Жас буын уақытын тиімді өткізіп, спортпен айналуы керек. Осы мақсатта жаңа шағын ауданда дене шынықтыру, сауықтыру кешені салынып жатыр. Бізде өңірлерімізде, аудандарымызда, аудан орталықтарында 9 дене шынықтыру, сауықтыру кешендері қолданысқа беріліп, олар жұмыс жасалып жатыр. Сонымен қатар биыл 2020 жылдың аяғына дейін тағы да 6 дене шынықтыру сауықтыру кешендері қолданысқа беріледі деген жоспарда. Соның бірі міне өздеріңіз көріп отырған Райымбек ауданы Нарынқол ауылындағы дене шынықтыру сауықтыру кешені 90 айында беріледі деп жоспарланып отыр. Біздің жасөспірім ұлдар мен қыздарға спортпен тегін түрде шұғылданып, өзінің денсаулығының мықты болуына, жаңағы еліміздің мықты беделді спортшы болуына осындай спорт кешендер бізге өте үлкен көмегін тигізеді. Бұл кешен құрылысы былтыр басталған, келер айда пайдалануға беріледі. 180 орындық. Мұнда бір ауысымда 145 адамға дейін қабылдауға қауқарлы. Жалпы бұл жерде нарынқолдық ересектер мен жасөспірімдер спорттың 9 түрі бойынша жаттыға алады. Мұнда бірнеше зал бар. Соның ең үлкені осы зал. Аумағы 1300 шаршы метр болады. Биік, кең әрі жарық. Мұнда енді болашақта нарынқолдық өрендер мен жастар футбол, волейбол сынды ойындар ойнап, түрлі ірі жарыстар өтетін болады. Спорт нысаны сапасын облыс әкімі арнайы барып көрді. Кәсіби маман ретінде кеңесін берді. Бұқараға арналған нысан қауіпсіз болуы тиіс дейді. Осы ретте өңір басшысы сапалы құрылыс жүргізуді тапсырды. Но у него до конца декабря, поэтому до конца декабря пусть сделает. Не успеет, потом начинайте штрафные санкции ему дать. Но качественно делать. Ғимарат ішінде қазір қызу жұмыс жүріп жатыр. Құрылысына 87 адам тартылған. Басым бөлігі жұмыспен қамту орталығы арқылы келген. Бұрын көшіп кеткем. А енді қайтадан осы жерге балашаға мен көшіп келдім. Аллаға шүкір, бәрі бар. Оңа спорт комплексі салынып жатыр. Үйлер беріліп жатыр. Үш ай болды жұмыстым осы жерде. Бұдан кейін де жұмыс болады. Бұрын бұл жерде светофор болмайды деп ойлағанбыз. Светофор да келіп жатыр. Бәрі бар, спорт комплекс бар. Ертең Аллаға бұйырса, осы жерде балаларымды спорт школға беремін. Тіршілігі жанданған жаңа ауданда келер жылы да бірнеше нысан құрылысы басталады. Әсіресе денсаулық сақтау саласына көп көңіл бөлінеді. Талас, Қаратауған, Көмірші, Текес ауылында фельдшерлік акушерлік пункт, Текес, Шалкөде, Жамбыл, Сарбастау ауылында әкімшілік мекемесі салынады. Тағы 4 ауылға көше жарық шамдары орнатылады. Сонда 2021 жыл Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдығы. Осыған орай Қарасаздағы әдеби мемориалдық музейіне жөндеу жүргізіледі. Аудан орталығына Ақиық ақынның еңселі ескерткіші қойылады. Ол үшін жергілікті бюджет 61,8 миллион теңге бөлініпті. Қазір жобасы жасалып жатыр. Жазира Исаева, Жасұлан Шынкенже, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы, Нарынқолдан.
Нарынкол қазір жайнап тұр, тірлік қайнап тұр. Аптада үш бірдей мемлекеттік мекеме ғимараты ашылды. Шашу шашылды. Маңызды нысандар, халыққа қызмет көрсету орталығы, прокуратура, ұлттық қауіпсіздік комитеті. Соңғысының қызметтік үйлері және бар. Халық қуанып жатыр. Алғашқысы азаматтарға арналған үкімет ғимараты. Яки цон бұрын аядай еді. Үш есе үлкен ғимарат салынды. Нарынқолдың дамуы, шекараның дамуы, отандық бақ көздері жарыса жазып жатыр. Елбасының тарихи шешімі сан проблеманы шешті. Ауданды дамытуға республикалық облыстық бюджеттен 18 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінді. Биылдың өзінде құрылыс жұмыстарына 8 миллиард теңге қарастырылды. Алдағы жылға да жоспарлар ауқымды. 250 адамдық емхана салынады, аудандық аурухана жаңарады. Ирригация жүйелері жөнделеді. Кеген Нарынқолға газ жеткізу басталады. Қысқасы, амандық баталып барып, райымбектіктерді қуантып қайтты, өзі де қуана оралды. Аймақ айтарлықтай өркендеп жатыр. Шекара шебіндегі Нарынқол жыл санап емес, күн санап түрленіп келеді. Мен қазір Амангелді деп аталатын көшесінің бойында келе жатырмын. Тап осы көшеде Нарынқолдық ағайын үшін бірнеше маңызды әлеуметтік нысан орналасқан. Сервистік әкімдік, Қазақтелеком, орман шаруашылығы мекемелері бар. Олардың қатары бүгін су жаңа халыққа қызмет көрсету орталығымен толықты. Бұған дейін Нарынқолдықтарда халыққа қызмет көрсету орталығы болмады емес болды, бірақ ескі тар ғимаратта орналасты. Орталық қызметкерлеріне де, қызмет алушыларға да қолайсыз болды. Енді сол қиындықтар артта қалып отыр. Жаңанстан ауылдық ағайынның бар талап үдесінен шығады. Мекеме зәулім кең сарайдай. Аумағы 1088 шаршы метр. Аудандық полиция бөлімінің көші-қон қызмет тобы, жер мұрағат, әлеуметтік қамсыздандыру бөлімдері осында шоғырланған. Бұрын қарапайым анықтама алуға азамат аудан орталығының бұрыш-бұрышына сабылса, қазір басқаша. Барлығын бір мезетте бір жерден ақ бітіріп шығалады. Тәулігіне 100 адам 700-ден аса мемлекеттік қызмет түрін алалады. Ыңғайлы ма, жақсы ма? Жақсы. Бәрі сіздер үшін. Мемлекет басшының тапсырмасы мен осының бәрі. Құтты болсын. Қазіргі кезде мына жерге келмей, үйлеріңізде отырып, компьютермен ұсыныс жасап, соның бәрін сіздерге үйлеріңізге, компьютерлеріңізге жіберіп отыр. Азаматтарға арналған үкімет ғимараты бір терезе қағидатымен жұмысын бастады. Алғашқы қабаты ашықтық форматымен жасалған. 70 адамға лайықталған мәжіліс күту залдары бар. Электронды үкіметті меңгергендер үшін өзіне өзі қызмет көрсету борышы қарастырылған. Талапқа сай салынған ғимараттың мердігері Керуен сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Құрылысын бір жылдың ішінде аяқтап үлгерді. Бұл мақсатқа облыс бюджетінен 270,13 миллион теңге бөлінген. Аз уақыт ішінде жүзеге асқан сәтті жобаны облыс әкімі өз аралап көрді. Жаңа нысанның жаңашылдықтарымен танысты. Бұның алдында жұмыс жасаған ғимаратымызда халыққа қызмет көрсету залдары тар болды, және де өзімізге де жұмыс істеуге ыңғайсыздау болды. Халықтың өзі ғимаратқа өте сыймай, кейін карантин режимінде де өте қиын болды бізге жұмыс істеу. Сондықтан мына ғимаратты бергеніне көп рахмет айтамыз. Аспантаудың етегіндегі ағайынға есігін ашқан тағы бір нысан аудандық прокуратура мекемесі. Еңселі ғимарат сесті сұсты. Жобасын әкім былтырғы ауданға сапарында бекіткен. Сауатты жоспар іс нәтижелігіне кепіл. Ғимарат кедергісіз көп игілігіне тапсырылды. Аудандық прокуратура ғимараты екі қабатты. Алғашқысында азаматтарды қабылдау, қызметкерлер кеңсесі мұрағат орналасса, екіншісі әкімшілік шұғыл қызмет көрсету алаңдары орналасқан. 32 орындық мәжіліс залы қоса бар. Құрылысын мердігерлер жылға жетер жетпесте ширақ бітірді. Алаңы 557,7 шаршы метр, жоба 225,2 миллион теңгелік. Мұнда 4 маман қызметке тартылған. Бірі ең жасы, шекаралы өңір тұрғындарының тыныштығына сақшы болуға келген Нұрсұлтан Қуанышұлы. Бірінші келіп отырсың, я осы жоқ, мана жас. Осы жерден өсіп өніп, прокуратура или ағаңда генерал боласың. Адал қызмет жасап.
Аудан орталығы мәртебесін алғаннан кейін Нарынқолдың ажары кіріп базары қайнады. Небәрі 2 жылға таяу уақытта мұнда 70-ден аса жаңа нысан бой көтерді. Су жаңа сервистік әкімдік, аудандық әкімдік ғимараттары мен кірістер басқармасының ғимараты пайдалануға берілді. Нарынқолдың бүгінгісін ешкім дәл бұлай ойлап та елестетіп те көрмеген еді. 90-дағы тоқыраудан кейін тірлігі тұралап қалған аймақтың түленуіне, түрленуіне елбасының пәрмені негіз. Амандық Баталов бастап, ел қолдап, шекаралас аймақ қайта дамуда. Өркендеу өрісіне бастар ілкімдістерге ауылдағы ағайын дән риза. Келген сайын ақжарма көңілдерін әкімге білдіреді. Бұл жолы да нарынқолдықтардың айтар алғысы бөлек. Аспантау халқының алды атынан алғыс айтамыз, жасымыз ұзақ болсын. Мыңда бір рахмет. Сізге риза осы халықтың бәрі. Сапарының соңында Амандық Баталов ауылдағы ақсақалдармен кеңінен қауышты. Аймақты дамытуда атқарылып жатқан жұмыстарды қысқаша таныстырып өтті. Қуантарлығы келер жылы да Райымбек ауданында ашылар нысандар көп, көпшілік тек адам аман, заман тыныш болсын деп тарқасты. Камшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Райымбек ауданынан. Көпір, ел өтер нөпір, салу сауапты амал саналады. Әр өткен адамның алғысы бар. Қайырын қайырлыске тер төккендер көреді. Аптада Талдықорғанда қос көпір қолданысқа берілді. Қаланы Қаратал өзенінің арғы бетіндегі Шайқорған Қызылтас саяжайларымен жалғайды. Атауы саяжай болғанмен әлде қашан қаланың үлкен бір ықшам аудандарына айналған елді мекендер. Тұрғындарының көп жылғы арманы еді. Орындалды. Игі іске ұйытқы облыс әкімі Амандық Баталов өзі келіп ашып берді. Бәр мәселе көпір бір. Один акин сменился, второй сменился, третий сменился. Люди плачут. Бұл 2019 жыл 18 ақпандағы кадрлер. Қызылтас Шайқорған саяжайларының тұрғындары Баталыпты қаумалап, жапа тармағай жан қинаған проблемаларын тізе жөнелгендін. Олай болмағанда ше, облыс әкімі лауазымында болғандардан саяжайға барған бірінші басшы. Басты өтініштері көпір еді. Ескі көпірдің екеуі де тозған, уақыты озған, сенімсізтін, батпақтан көз ашпайтын жолдарын, қараңғы көшелерін, аты бар заты жоқ аялдамаларын айтып шағымданған. Әкім жасаймын деп уәде беріп кеткен еді. Уәде Алла сөзі еропасы. Амандық Баталып сөзінде тұрды. Жылға жеткізбей 9 айда ел бүйімтайын толық жүзеге асырды. Халық риза, үлкен кішісі тегіс жиналып жатыр. Алғыстан басқа айтарлары жоқ. Былтыр ақпанда мен естіп едік, көпір салынады деп. Тек қана сөз болатын. Мынандай тез арада көпір тұрғызып, шамдарды жарқыратып, мәшинені жүргізіп қояды деген ойламағанбыз. Бала да, шал да, кәрі де, жас та. Өте ризашылығымызды айтамыз. Құдай мың жылдық өмір берсін. Мынандай көпір салып, елдің көңілін көтеріліп, әйтпесе мына былқылдаған көпірден қай балам суға қай күні түсіп кетеді деп уайымдаған ел болатын. Қазіргі міне жұрттың еңсесі көтеріліп, жарық шамның астында қорықпай 12-де 11-де жұмыстан қайтып жатыр. Мына облыс әкіміне рахмет. Мына балаларымыз қысы жазы жырамай секілді көпір тайғанап құлап жүруші еді. Енді міне сондай үлкен көпір салып берді бізге. Қандай жақсы рақат болды. Балаларымыз ойнап күліп үстінде міне. Құрылыс көктемде басталғантын, пандемия жағаласты, әкім тоқтаттырмады. Теплоремстрой компаниясынан қауіпсіздік шарттарын сақтай отырып, жалғастыруларын талап етті. Барысынан ұдай ақпар алып отырды, мерзімі мен сапасын бақылауда ұстады. Нәтижесінде 50 жыл елге қызмет етер көпірлер салынды. Қазір жаңа мен тапсырма бердім, мынау тарихи қалсын, е? Те осы нәрсеге. Наоборот, оны бояп, қайтып, ана жерден тротуар жасап былай, қалсын, қандай болғаны, қазір қандай кереметін ол. Құдайға шүкір. Бәрі сіздерге жасалып атқаныз, халыққа жасалып атқаныз. Бәрі құтты болсын, арғашан елімізде тыныштық болсын, ауыз біршілік болсын. Қос көпірдің құны 595 миллион теңге, ұзындықтары 69, ендері 7 метрден. Екі жолақты, су тасқыны, мұз қозғалысы сынды табиғи апаттарды ескере биік әрі орнықты салынды. Отандық материалдар бұл жерде қолданылды. 60-70 адам 5 ай бойында қызмет атқарды. 10-15 шақты техника жұмыс жасады. Әкімшілік тарапынан барлығы қадағаланды. Көпір мейлінше өте мықты сапалы салынды және ұзақ жылдар бойы осы жергілікті халыққа қызмет атқарды деп
сенеміз. Қызылтастағы жақсы жаңалықтар бұлғана емес, 13-те 6 шақырым жерге және қосымша 8 көшеге электр желілері тартылды. Саяжай аумағын еріген қар мен жаңбыр суынан қорғау үшін Басарнаның 1-9 шақырымына күрделі жөндеу жүргізілді. 13 көпір өткелдері жаңартылды. Жылы аялдама салынып жатыр. Адамдардың қамын ойлап, осында жақсылық жасағандарға мың да бір рахмет. Балаларымыз бар, міне мектепке барады мысалы. Осы жерден тоқтайды автобус. Соған былай үйге жаяу баратын. Ең мына ашылды, өте ризамыз. Ну, мост вообще прекрасно, прям вообще не знаю. Мы вечером даже делать нечего, мы идем сюда погулять, потому что освещение тут есть, вообще красота. Жалпы Талдықорғанға қарасты 12 саяжай массивы бар. 2014 жылдан бастап 107 шақырым электр желілері жаңартылыпты. Мерекелік Шайқорған, Үйтас, Достық, Агропромышленник, Сарыарқа саяжайларында 62 шақырымға орталықтандырылған ауыз су жүйесі жүргізілді. 12 массивтің 6-ауының іргесіне табиғи газ жеткізілді. Ендігісі іске қосу, әрі интернет мәселесі. Көпірдің қасында ол дәнеңе емес, деді әкім. Соңғы екі мәселе бойынша әкімінің ұсыныс жоспарларын дүйсен бүгіні тыңдамақшы. Гүлжанат Мақұлжанова, Абзал Нүсіпов, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. Көпірден көлге ойысалық. Алакөлде жаға бекіту жұмыстары қайта жанданғандай. Қарашаның қара суығына қарамастан мердігерлер межелі жұмыстарын там-тұмдап атқарып жатыр. Көктұма тұрғындары көптен күткен іс. Алакөлдің асау толқындары ауыл іргесін шайғалы қашан, жар жиегін құлатып құттарын қашырған. Бұл проблемадан Амандық Баталып құлағдар бюджеттен қаржы бөлінуіне ықпал етті. Ендігісі ел аманатын орындауға тиістілердің жауапкершілігіне байланысты. Алакөл аймағында сайқан ебі желдері тұрақты. Сондықтан көлдегі толқынның екпіні де ерекше, биіктігі 5 метрге дейін көтеріледі. Жарға соғылады, нәтижесінде үгіледі, құлайды. Мәселен, Көктұмадағы бірнеше көше үгіліп жоғалған еді. Тіпті үгінді астында қалып, көз жұмған бойжеткен оқиғасы да кезікті. Қазір алдын алу шаралары іске аса бастады. Жағалаулары бекітіліп жатыр. 13 шақырымнан аса аумаққа бөгеттер орнатылады. Талай жылдан бері көктұмалықтардың көңіл алаң. Жыл сайын Айдынды көл ауылға қарай беттейді. Сондықтан олар жағалауларының бекітілгенін асыға күткен еді. Бөгеттер орнатылатынын естігенде тұтас ауыл қуанды. Дегенмен дәл осы жағажай жұмысына қатысты өзіндік ұсыныстары да бар. 72-ден бастап осы естілгенімізден бастап. Осы көше үлкен не болған, мына жақта магазиндер болған. 3-4 көше суға кетті. Енді осы 1-2 жылдан бері мына жар деген жақындап келеді. Балалары көргізіп бері қорқамыз. Мына жар құлап жатыр. Басқа арасында біздің Алакөлді Көктұмаға бір жерде көмектессеңіздер. Жада демалушылар келеді. Солардың бәрі жағдайы Көктұмадан аса нашар деп жарлығын шошып түспей кетіп қалады. Не де бар. Дәулетжан аға жағалауларды бекіту құрылысының Көктұмадан басталғанын қалайды. Ал алда берген ақсақал көлдің шығыс жағындағы ахуалдың мәз еместігін айтады. Үйлер жардың жиегінде. Жар жетіне құлай береді. Астынан үңгіп су құлата береді. Толқын бол. Күзде көктемде қатталады. Мынау көлді. Ал енді бізге осы 1-4 шақырым жерді бекітіп берсе деген тілегіміз бар. Тұрғындар тілегі қабыл болғандай. Жоспар бойынша Көктұмадағы көл жағасының 3 шақырым 400 метрі қоршалады. Құрылыс қос ауылда қатар жүргізіледі. Ал сәуірде басталып, уақытша тоқтаған құрылыстың себебін аудандық құрылыс бөлімінің басшысы былай түсіндірді. Жазда енді көптеген демалушылар келеді бізге, және де жеке кәсіпкерлер бар, жаңағы кәсіпкерлік өкілдері. Соларға біз мейлімше кедергі келтірмей жұмысты негізгі бөлігін осы жағажай демалыс уақыты біткеннен кейінге жоспарлаған болатын. Сол қазіргіне демалыс қалай аяқталды, сентябрьден бастап қарқынды жұмыстар атқарылып отыр. Енді келесі сезонға дейін бірталай жұмыстар атқарылу көзделіп отыр. Айта кетейік, жобаның жалпы құны 6 миллиардтан аса. Бүгінде 30% игерілуде. Ақши ауылының батыс бөлігіндегі 320 метрге тас төселіпті. Жағажайға топырақтар тасуылды, базамыз құрылды. Өзіміздің пандусы дайын, ол тастардың бәрін іріктейді. Тастардың бәрін іріктегеннен кейін жағажайға тасимыз. Топырақ тасылғаннан кейін траншея қазып, свайларға қыламыз. Свайларға шпунттарды бекітеміз.
шпунт пластмас болған себебі ол ертен судан шірімейді. Жалпы жағалауларды бекіту үшін 60 мың шаршы метр геошпунт материалы қажет екен. Ағымдағы жылға қажетісі 10 мың шаршы метр. Тапсырысы беріліпті. Ал геошпунт қандай материал? Алакөлдің тұзы мен толқынына шыдас бере ме? Бұл геошпунт деген ұзақ мерзімге, яғни осындай тұзды, осындай толқынды ұзақ мерзімде влагаға, ылғалға арналып, ойластырып табылған материал. Бұл геошпунт деген нәрсе, жаңа пластмас сияқты твердый материал. Бұл ұзақ мерзімге тұрады. Сондықтан арнайы жаңа чырып кетпеу үшін сондықтан сол материал таңдалған бұл жерде. Бұның бәрі жаңағындай сізге айтып өткендей, сертификациялық жаңағы қорытындылар бәрі экспертизадан тексеріп өткізілген материал. Жобаның бас мердігері компания «Спецстрой» жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Құрылыстың аяқталуы келер жылдың сәуіріне жоспарланған. В настоящий момент из самих работ выполнено. Қазіргі уақытта жұмыстың 10% аяқталды. Негізінен қажетті материалды сатып алу жұмыстары жүргізілуде. Жалпы 13 шақырым 500 метр аумаққа бөгет қойылуы тиіс. Оның 10 шақырымы Ақши ауылындағы жағалау. Мынау жағалаудың болашақ нұсқасы. Құрылыс тек бөгет салумен шектелмейді. Осы бөлінген қаржыға жағалау абаттандырылады. Яғни демалушыларға арналған жаяу жүргіншілер жолы салынады. Меруерт Қыдырбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы, Алакөл ауданынан. Қараша қалшылдатып тұр, даладағы жұмыстарға қолайсыз. Әйтсе де қимылдаған қырасады. Қапшағайлық құрылысшылар ішкі жолдарды жөндеп, аулаларды абаттандыруларын тоқтатқан жоқ. Соңғы уақытта ғана 17 аула абаттанып, көшелерге асфальт төселді. Көпқабатты үйлерге қосымша су құбырларын тарту ісі де ілгері. Қараша 90 мен сол бір екі ай қыстың басы бір ерте біреуі жай демекші қылышын сүйретіп қыс келгенше қолғалған жұмысты соңына жеткізейік деген мердігерлерде тыным жоқ. Бұл қаладағы нөмірі бірінші және нөмірі екінші ықшамаудандағы 17 ауланың абаттандыру жұмысын қолғалған Асылтау жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Жоба құны 680 миллион теңге, 90-ның басында жұмыс соңына жетеді. Мұнда атқарылған шаруа аз емес. Алдындағы тротуарларды салып, детский площадкаларды салып, сонан кейін келген қонақтардың машинасы тұратындай стоянкалар, парковкалар салып, есігінің алдында бәріне палисадник ограждениелерін қойып шықтық. Орындықтар жаңадан, урна мусор салатын, кілем қағатын несіне шейін, кірілетін, кір жаятын жерлеріне шейін, сонан кейін әңгімелесіп отыратын беседкалар. 17 двордың енді 97% жасалып тұр барлық дворларда. Осылайша қос шағын ауданда 51 көп қабатты тұрғын үйдің ауласы абаттанды. Жаңа салынған ойын алаңқайларында бала шаға ойнап мәз-мейрам, ал ата-аналардың да алғыстан өзге айтары жоқ. Еңбек бұның бәрі. Ненің көктемде басталды, міні күзде аяқталып жатыр. Жұмыстың аяғы қанағаттанарлық. Мынау өздерің бала болған уақытта мынандай кабер болған жоқ. Міне шөберелерге қабер болып тұр. Осылар қараны басқа жерінде болса, бармайды. Енді бұл жерге халыққа керек, өйткені мына үйлердің бәрі, микрорайондардың бәрі, ықшам ауданның бәрі құрылғандары 72-71 жылдары ғой. Сондықтан бәрі тозған, келешекте жаңағы 3-ші ықшам аудан бар, 4-ші, 5-ші бар. Ол енді 2-ші уже кезекте, олар келесі жылдан бастап олардың да жаңағы абаттандыру жұмыстары жалғасады. Ал қаланың шығыс ықшам ауданында асфальт төсеу жұмыстары қызу жүріп жатыр. Мұнда 13 көшеге ұзындығы 3,5 шақырым қара жол төселмек. Бұрын мүлде сапалы жол атымен болмапты. Жұмыспен қамту жол картасы аясында биыл 360 миллион теңге қаржы бөлініп, аясында 32 адам жұмысқа тартылған. Бұл шаруа да қараша айының аяғында соңына жетеді. Жалпы 10-13 көшенің 11 көшесіне бүгінгі күнде біз асфальт төсемесі екі қабаттан тұрады. Соның бірінші қабатын 11 көшесінде төсеп біттік. Енді таза асфальт төсеуге дайын. Басқа екі көшесі міні дайындау үстінде. Жаяу жүргіншілер жолымен жоба бойынша көрсетілген жұмыстар уақытылы жүргізіліп жатыр. Техникалық қадағалау және тапсырыс беруші жағынан күнде бақылау үстінде. Қала бойынша 269 көп қабатты тұрғын үй бар. Көбі 9 қабатқа дейін жетеді. Мұнда оң шешімін таппай келген бір мәселе жаз айларында 4-ші қабаттан жоғары ауыз судың қысымы баяулап қалады. Тіпті кейде тұрғындар төмен қабаттағы көршілерден су сұрауға мәжбүр. Биыл бұл мәселеде оң шешімін тапты. Бүгінде қомақты қаржы бөлініп, жетіген ауыз су құбырынан 7,5 шақырым қосымша желі тартылып жатыр. Бұғанда жұмыспен қамту жол картасы сеп. Аясында 20 шақтадан
адам жұмыспен қамтылды. Жоба 90-ның ортасында аяқталады. Сөйтіп енді көпқабатты үй тұрғындары таза судан мүлде тарықпайтын болады дейді әкімдік өкілдері. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Жауыр болса да әзірге жауып тастай алмайтын бір тақырып бар. Коронавирус. Өкініштақ, өршіп барат, бітер түсі беймәлім. Отандық ғалымдарды арпалысып жатыр. Індетке қарсы вакцина наурызда дайын болады. Бұйыртса. Қазір клиникалық зерттеулердің екінші фазасы жүріп жатыр. Екпемен биологиялық қауіпсіздік проблемалары ғылыми зерттеу институтының ғалымдары айналысуда. Аптада ел президентіне ақпар берді. Қаз-Ковид-19 вакцинасы әлемдегі қауіптілік деңгейі төмен екпелер қатарында. Бүгінге отандық 5 түрлі вакцина әзірленуде. Әзірге жүргізілген зерттеу жұмыстарына сәйкес екпенің кері әсері байқалмаған. Жүргізілген клиникалық зерттеулер мен тексерулерге сәйкес бүгінге дейін бірде-бір кері әсері бар оқиға анықталмады. Мәселен, қызудың көтерілуі, бас айналу, жайсыз сезіну сындылар. Бұл отандық өнімнің қауіпсіздігін дәлелдейді. Және иммунитет қалыптастыратын қабілеті өте жоғары. Дегенмен әлі де болжамды сынақтар өткізіліп жатыр. Тиісті протоколдары болады. Жоспар бойынша вакцина наурызда дайын болады. Алғашқы ретте 2 миллион дана дәрілік препарат шығарылмақ. Бұл ел қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін әзірге жеткілікті. Айта кетейік, қазір елде COVID-19 инфекциясын жұқтыру көрсеткіші 0,4%. Жалпы індет құрығына іліккендер 121 мыңнан асады. Оның 92% айығып қатарға қосылғандар. Қазір індетке қарсы тұру үшін барлық ұйымдастыру жұмыстарын қолға алып, тиісті шаралар қабылдау аса маңызды. Бұл вирустың сырттан келуіне тосқауыл қойып, оның таралуын болдырмау үшін керек. Онлайн жиын соңында облыс әкімі Амандық Ғаббасұлы өңірдегі ахуалды саралады. Алматы облысы індет бойынша жасыл аймақта, әйтсе де шекаралас шығыс өңір қызыл аймақта. Сондықтан жауаптылардан шектеу шараларын күшейтуді, қауіпсіздік мәселелеріне жіті бақылауды талап етті. Қажет болса, қалааралық автобус қатынастарын тоқтату туралы шешім қабылдауды қаперге салды. Жалпы жағдайға бас көз болу тиісінше облыстың бас санитар дәрігеріне жүктелді. Меруерт Қыдырбайқызы, Жасұлан Шыңкенже, Жетісу телеарнасы. Полимеразды тізбекті реакция. Орысшадан қысқартылған жалпылама атауы ПЦР. 1983 жылы американдық ғалым Кэри Мюллис ашыпты. Бүгінгі таңда әлем бойынша ПЦР диагностика жұқпалы ауруларды анықтауда ең нақты, ең сезімтал әдіс болып тұр. Молекулярлы биологияның жетістігі. Алматы облысында мұндай 8 зертхана бар. Тәулігіне 4700 сынама жүргізуге қауқарлы. Таяу болашақта қажеттілігі артып жатса, зертхана санын 11-ге жеткізу жоспарда. Алматы облысында бүгінге дейін COVID-19 инфекциясын анықтайтын 220 мыңға жуық ПЦР зерттеулері жасалған. Бұл диагностикалық қызметтер өңірдегі 8 зертханада жүргізіліпті. Енді облыстағы бұл лабораториялар санын 11-ге жеткізу жоспарда. Үш лабораторияны қазір біз көздеп отырмыз, сатылып алынып отыр. Егер де үш лабораториямыз ашылса, 5,5 мыңнан астам зерттеу жасалынады. Жақында монополияға қарсы ведомство бір аптаның көлемінде елдегі барлық зертханаларға сараптама жасапты. Нәтижесінде ПЦР зерттеулерінің 45% мемлекет есебінен қамтылса, 55% ақылы түрде жүргізілген. Ал сынама құны қанша? Бір ПЦР анализ бағасы 8460 теңге, тағы қосымша 560 теңге төлейді, барлығы 9000 шамасында. Бұл соңғы бір ай мерзіміндегі анализ құны. Бастапқы кезеңде құны бұдан қымбат болғаны баршаға мәлім. Иә, бұл рас. InVivo мен Олимп орталықтары арнайы келісімге қол қойып бағаны төмендеткен еді. Алайда әзірге ұлттық сараптама орталығындағы баға өзгеріссіз екенін ескертеміз. Құны 11500. Яғни медициналық орталықтарда баға да төмендеген, қызмет көрсету жылдамдығы да жақсарған. Результаты пациенты получают в тот же день. Сараптама қорытындысын қазір күнбе-күн алуға болады. Мысалы, азамат таңертеңгі уақытта сынаманы тапсырса, кешке оның қорытындысы дайын болады. Нәтижесін алу үшін орталыққа келу міндетті емес. Электронды түрде жолдауға да болады. Сондай-ақ, бізде науқастың зертханаға келуге мүмкіндігі болмаса, үйіне арнайы бригаданы шақыртуға болады. Олар анализді алып, қорытындысын электронды почтасына жібереді.
Алим зертханасы алғашқыда отандық зерттеушілердің тест сынамаларын қолданыпты. Кейіннен шетелдік өндірушілер өніміне ауысқан. Себебі бұл сынамада сезімталдық деңгейі жоғары екен. Оның үстіне ол дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы ұсынған медициналық зерттеулер санатында. Меруерт Қыдырбайқызы, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Денсаулық күзеті күшейтіліп жатыр. Алматы облысына 12 жылжымалы медициналық кешенмен 187 жедел жәрдем көлігі сатылып алынды. Алғашқысы түптігіл, соңғысының бүгінге 107-сі ақ халаттыларға табыс етілді. Қазір тегіс жұмыс үстінде, соңғы 2 аптада ғана тек жедел жәрдем көліктері 20 мыңнан аса шақыртуға шығып үлгеріпті. Жалпы әр нәрсенің қайыры бар. Пандемия отандық медицинаның жоқ жітігін түгендетті. Материалдық техникалық базасы нығайтылып жатыр. Жалпы індетпен күреске аймақта 13,8 миллиард теңге бөлінді. 8,8 миллиарды екінші толқынға дайындыққа бағытталды. Бұл диагностикалық медициналық кешен әр елді мекен халық санына байланысты 4 күннен 1 аптаға дейін аялдайды. Мұнда тұрғындар кабинеттерге сабылмай бірнеше медициналық қызмет ала алады. Қазір тұрған жеріміз Бақтыбай ауылы. Бақтыбай ауылында 8 мың халық бар. Соған сәйкес біз бұл жерде 3-ші қарашадан 16-ші қараша, осы 17-ші қарашаға дейін болдық мысалы. Күніне 100-150 адам қабылдаймыз. Негізі, егерде кісі көп боп жатса, пандемия кезінде біз 400-500-ге дейін қабылдаймыз. Бұл кешен соңғы үлгідегі шетелдің заманауи құрылғыларымен жабдықталған. Тұрғындар бас аяғына дейін медициналық тексеруден өте алады. Олар үшін жүрекке арналған ЭКГ, рентген, ультрадыбыстық зерттеу, адам бойындағы оттегі мөлшерін анықтайтын құрылғылар орнатылған. Гинеколог және жалпы тәжірибелік дәрігер қызметтері де бар. Ең бастысы қан, зәр және әйелдердің гинекологиялық талдамалар нәтижесін көп күттірмей бірден шығарып береді. Биохимиялық анализ, жалпы қан анализ, жалпы зәр анализін анықтайтын, гемоглобиннің өзін анықтайтын, сонымен қатар глюкоза, қанның құрамында қант мөлшері, соның бәрін анықтайтын аппараттардың барлығы бар. Медициналық қызметкерлердің барлығы талапқа сай, ережеге сай, бір реттік қолданатын қорғаныш киімдерінде жүреміз. Және де әр 3 сағат сайын ауыстырып отырамыз. Сонымен қатар маска, перчатка, осы бетперде барлығы 3 сағат сайын ауыстырылып отырады. Қазір облыста осындай 12 диагностикалық медициналық кешен жұмыс істеп тұр. Әр қайсының құны шамамен 50 миллион теңгеден асады. Заманауи жабдықталған жылжымалы емхана қарашаның басында өңірдегі әр ауданға қолданысқа берілді. Қазір олардың барлығы белгіленген аумақтарда халыққа қызмет көрсетіп жатыр. Мамандардың айтуынша, бұл ерекше кешен пандемия кезеңінде тол қуатта жұмыс істеп, қажетті көмек көрсете алады. Тұрғындар уақытша аялдаған жылжымалы кешен арқасында әрі бері шапқыламай, бір жерден қажетті медициналық тексеруден өтіп алғандарын айтады. Осы жерде гинекологтар айтты, маған осындай не жақсы, нелер тез көрсететін мамандықтар бар деді. Соны анализді алды, почкам тексерді, гинеколог келіп тексерді шоғымды. Өзім осы жақында ғана босандым. Сонымен бәрін тексеріп, бәрін көрсетіп берді, бәрін түсіндіріп берді, жақсы көрсетті. Кезек жоқ, 10-15 минутта тез көрсетіп берді. Температурамды өлшеді, давлениямды өлшеді, ЭКГ жасады, дем арада саусағымнан қан алды, УЗИ бар екен мұнда, тез қолма анализ берді. Бұның іші өте таза, жарық, білімді, білікті мамандар екен. Осында мен ризамын. Новейшие технологии немецких производителей. Бұл жаңа көлік неміс технологиясымен жабдықталған. Әр қайсында осы пандемия кезеңінде сұранысы артқан ИВЛ аппараттары бар. Жүректі ЭКГ-мен түсіре аламыз. Оның нәтижесі дәрігерлерге қашықтықтан бірден жолданып, бара жатқан аурухана мамандарына барлық ақпарат беріледі. Олар жоғары дайындық пен науқасты қарсы алады. Мұнан бөлек травмалық жарақат алғандардың қимылсыз жеткізілуіне де жағдай жасалған. Жалпы алғанда барлық алғашқы көмекті осында көрсете алатынымызға қуаныштымыз.
Зарина Набиева Талорандағы жедел жәрдем станциясының фельдшері. 12 жыл тәжірибесі бар. Тұрғындарға алғашқы көмек көрсетіп, талай науқастың емделуіне септесті. Айтуынша, қазір жұмысы едәуір жеңілдеген. Өйткені жаңа жедел жәрдем көлігінде қажет дүниенің бәрі бар. Бірінші медициналық көмек көрсетуге ең қажетті құрылғылар орнатылған. Бұл ауруханаға жеткенше шұғыл әрі шағын оталарды өткізуге мүмкіндік береді дейді. Облыстық жедел жәрдем тыңдап тұр. Қай жақтан хабарласып тұрса адрес айтыңызшы. Талдықорған қаласы ма? Кім ауырып жатыр, аты жөні? Жасы қаншада? Жаңа жедел жәрдем көліктері көмек компьютерлік бағдарламасымен жұмыс істейді. 103-ке келіп түскен қоңырауларды диспетчерлік орталық қабылда бірден жақын маңда жүрген бригаданы жөнелтеді. Алғашқы көмек науқастың жағдайына байланысты бекітілген уақыт бойынша барады. Бізде бәрі телефонда коммуникатор деп айтамыз. Соған тікелей бригаданы фельдшердің қолына тікелей түседі. Шақырып олар. Түсет сразу көреді, бірден көріп, бірден адресі бәрі жазылып тұрар. Шығып, жаңағы көмек көрсетеді. Төрт категория бөлінеді ғой. Сол категорияға байланысты жетуге беру уақыты да соған саймасай келеді. Айта кетейік, биыл облыста 107 заманауи жедел жәрдем көлігі сатып алынды. Жыл соңына дейін тағы 45-ін алу көзделген. Осыған байланысты облыста фельдшерлер саны көбеймек. Олар жаңа көлік ішіндегі техниканы қолдану үшін арнайы оқытудан өткізіледі. Облыста 206 бригада бар. Оның 160-ның жұмысын ұйымдастырдық. Айдың соңына дейін олардың санын 189-ға жеткізуді көздеп отырмыз. Жыл соңына дейін 45 жедел жәрдем көлігін алу жоспарланған. Бұл өңірдегі алғашқы көмек көрсету техникасының 80% жаңарды деген сөз. Мадина Бирқызы, Нұржан Мұқанов, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, арнайы апта үшін. Заман аяғалысына сай, Алматы облысы цифрландыру үрдісі бойынша алдағы үштікте. Жыл басынан 3,5 миллион мемлекеттік қызмет көрсетілген, оның 3 миллионы электронды форматта. Мемлекеттік реестрде 698 қызмет түрі бар, оның 85,5% онлайн режимінде. Алматы облысында 170 түрі талапқа сай цифрлық үлгіде. Салаға блокчейн технологиясы енгізіліп жатыр. Жаңа функция мемлекеттік қызмет көрсету уақытын қысқартып, мәліметтерді үшінші тұлғаның алу түпкілікті шектеуге мүмкіндік береді. Таяу уақытта биометрика көмегімен адамды бет әлпеті мен саусақтар бедері арқылы анықтауға қол жеткізіледі. Бұл мәселе аптада Асқар Маминнің төрағалығымен өткен үкімет отырысында талқыланды. Қызмет сапасын арттыра түсу талап етілді. Жыл соңына дейін мемлекеттік қызметтердің 90% электрондық форматқа көшілетін болады. Бүгінгі күні 28 мемлекеттік қызметі электрондық форматқа көшіру аяқталуда. Оның ішінде өңірлік геоақпараттық жүйе арқылы 16 мемлекеттік қызмет, олар бойынша Талдықорған, Текелі және Қапшағай қалаларында тексеру аяқталды. Жалпы мемлекеттік қызмет көрсету мәселелері облыс әкімдігінің тұрақты бақылауында, мемлекеттік қызмет көрсету сапасын жоғарту бойынша жұмыстар одан әрі жалғасатын болады. Заманына қарай амалы, онлайн үрдістер көбейгелі, оңай ақша тапқысы келетін алаяқтар да көбейді. Абайлаңыздар, Талдықорғанда пәтерді жалға беремін деп, халықты алдаған әйел қамаққа алынды. Күдікті әлеуметтік желіге элиталық баспаналарды төмен бағада жариялап, тұрғындарды осындай айламен қызықтырып отырған. Тұрғын үйді бірінші көру үшін олардан алдын ала төлем сұраған. Әзін суытып отырған. Жалпы облыста интернет алаяқтар құрбанына айналып, сан соғып жатқандар көбейіп жатыр. Ғаламтордағы алаяқтар өз айласын фейк аккаунттар арқылы іске асырады. Белгілі сайттарға өзгенің атын жамылып, халыққа қажетті баспана, көлік, тауар немесе қызмет түрін ұсынады. Тұрғындар сеніміне кіріп, алдын ала төлем жасауды өтінеді. Осылай олар сан соғып интернет алаяқтардың құрбанына айналады. Елде пәтерді жалғалаушылары көп. Мұны интернеттегі алаяқтар негізгі табыс көзіне айналдырған. Элиталық баспаналардың фотоларын сайтқа салып, төмен бағада саудалайды. Тұрғын үй іздеп сабылғандар мұндай қармаққа тез ілінеді. Тұрғындарға үйді көру үшін алдын ала төлем жасатады да, ізім ғайым жоғалады. Мұндай жағдай Талдықорғанда да тіркелген. Бір-екі ай бұрын үй іздегем, желі арқылы, OLX крыш арқылы, соның OLX-қа кіріп едім, өзімен ғайлы.
ішінде бәрі бар. Арзан бағада өзімен қайлы үй таптым. Соның ол кісіге бірден хабарластым. Хабарласып едім, мен ауылдамын. Маған хабарласқан адамдар көп. Сен бірінші алғын кесе, үйді көрін кесе, маған зад атық таста деді. Содан зад атық тастадым 20 мың көлемде. О, кегенен көрсетем деді. Содан тәте жоқ, алдан қалдық. Талдырғанда осы жағдайға ұқсас тағы екі дерек анықталды. Бір қызығы, мұның барлығын осы азаматша іске асырған. Хабарласқан тұрғындар ақшаны өз атына емес, такси шақыртып жүргізушілерге аударып отырған. Жедел іздестіру барысында тәртіп сақшылары 23 жастағы Ирина Ким есімді күдіктіні ұстады. Бұл тартпас айғақтар арқасында ол қылмысын мойындады. Халықты алдаған тұрғын қазір қамаққа алынды. Осы іске қатысты сот алды тергеу жүргізіліп жатыр. Пандемия көптеген халықты қысқартуға шыратып, жұмыссыз қалдырды. Қысылтаяң кезеңде алаяқтар тіптен көбейді. Олар жалақысы жоғары жұмыс ұсынып, кей құжаттарды реттеуге ақшалып, елді алдап отырған. Күнкөріс көзін таппай сандалғандар, айлакерлер құрығына оңай ілінді. Жұмыс табам, водитель болып болған. Бір ай істейсің, бір айдан кейін, испытательный срок өткеннен кейін 250 мың болады айлығың деп. Мен келісемін оған. Сонымен жаңағы документтерімді сұрайды, удостоверение, права жаңа. Сол документтің ішінде медицинский книжка керек екен, оказывается. Мен айттым, медицинский книжкам жоқ, сізге енше дайындық қоямыз деді. Бірақ ол үшін ақша салу керек. Сіз қанша ақша деп едім, 7500 теңге деді. Қайта звондайды, флюорография өттіңіз ба? Флюорография жоқ деп едім, тағы да 5000 теңге сұрады, тағы да жібердім. Келдім поликлиниканың алдына, уже бір сағат тұрдым, екі сағат тұрдым, уже екінші сағат уже түсіндім, что алданған екен, жаңалған телефондары да өшіп қалған. Қазір заман талабына сай онлайн сауда қызу, ғаламторда әртүрлі сайттар самсап тұр. Әлеуметтік желіде үйден шықпай-ақ көптеген тауарлар мен қызметтер қол жетімді. Таңдау адамның өз еркінде. Интернет алаяқтар халық ең көп пайдаланатын желіде арам ойларын іске асырады. Айлакерлер осылай ғаламторды табыс көзіне айналдырған. Жыл сайын олардың саны көбеймесе азаймай тұр. Биыл бір ғана облыс орталығында 1600-ден аса шағым түсіп, алаяқтық дерек анықталған. Уважаемые жители! Убедительная просьба не сообщать свои личные данные и данные банковских счетов карт неизвестным лицам. Также бізге соңғы уақытта Instagram, OLX, Колесо, Крыша платформаларында жасалған өздерін банк қызметкерлері және тағы басқа ретінде таныстырған алаяқтық әрекеттері бойынша жиі хабарласады. Алаяқтардың жұмыс схемасы әртүрлі. Талдықорған бойынша биыл 1684 алаяқтық әрекет дерегі тіркелді. Оның 500-ден астам дерегі қылмыс құрамынан болуына байланысты тоқтатылды. Ал 1040-ы өзінің қисынды аяқталуына дейін жеткізілді. Алаяқтың 400-ге жуық дерегі ауыр және аса ауыр санатқа жатады. Александр Ким облыстық заңгерлік палата кеңесінің төрағасы. Бұл салада 20 жылдан аса тәжірибесі бар. Айтуынша, пандемия кезеңінде интернет алаяқтыққа тап болған 100-ден аса адам маман кеңесіне жүгінген. Дені онлайн несие рәсімдегендер. Заң тұрғысынан ол халыққа мынандай кеңес береді. Во-первых, банки никогда не просят и не имеют права просить ни пин-коды. Барлықтарыңыздан жеке деректеріңізді, сондай-ақ банк карталарының деректерін бейтаныс адамдарға хабарламауларыңызды сұраймыз. СМС хабарламадағы кодты банк қызметкерлеріне де хабарламаңыз және айтпаңыз. Банкке өзіңіз барып құжат рәсімдегеніңіз абзал. Сонымен қатар кезгілген тауар немесе онлайн қызметке алдын ала төлем жасаудан бас тартыңыз. Жасағанның өзінде алаяқтың қылмысын дәлелдеу үшін дәйек ретінде фото, видеоны пайдаланыңыз. Оңай ақша опық жегізеді. Мұны халық естен шығармауы тиіс. Құқық қорғау мамандары халықты интернет алаяқтардың құрбанына айналып, сан солып қалмау үшін барынша сақ болуды ескертеді. Алдын ала төлем жасамай, жеке мәліметіңізді құпия сақтаған абзал. Мадина Берікқызы, Нұржан Мұқанов, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Екінші мәңгілік өмірі басталды. Бейсен Абайұлы Құранбекті айтамын. Көзі тірісіндегі көбедей көп атағын, қызметін айтып жату қажет емес. Ел онсыз да біледі, құрметпен еске алып жүреді. Ол әлдеқашан бар қазақтың бейсеніне айналған. Ол жадында халықтың панасында. Ұстаз сөзі шәкіртінің санасында бейсен тану ілімі бастау алды, адамдығы айналған дарашыңға. Аптада Бейсен Құранбек атында алғаш рет облыстық олимпиада өтті. Өлеңді шараны көруге барған әріптесіміз Данияр Болысбекұлы жазыпты.
Данияр секілді зияткерлік сайысқа қатысқан әр адам толқып оралды. Қуаныш пен қайғы астаса. Биыл 19 педагог, 19 оқушы қатысты. Ұйымдастырушылар қатысуға анталылар көптігіне қуаныпты. Амалсыз шектепті, қауіпсіздік маңызды. Zoom платформасы негізінде ұйымдастырды. Мақсат Бейсен Құранбектің адами ұстанымдарын, ойталғамдарын, пікір тұжырымдамасын жас буын арасында кеңінен насихаттау. Ол өз замандастарының қашанда креативті ойлау жүйесімен, әрі іске деген жаңаша көзқарасымен, шығармашылық ізденістерімен ерекшеленетін. Игі идеялары түйткілді мәселелерді тез шешерлік қағылездігі бартын. Сондықтан жас буын үшін Бейсен Абайұлының өмірі мен еңбек жолынан алар тағылым көп. Тиісінше педагогтар үшін сынақ тұлғадан жеткен дара сөз деп аталды. Қағидалары мен қанатты сөздері туралы ой-пайымдары тыңдалды. Ал оқушылар қазылар алқасына Бейсен ағалар туралы жазған шығармалары мен шағын бейнероликтерін таныстырды. Сайысқа Бейсен Абайұлының жандосы бүгінде ісін жалғастырып жатқан Серік Әбікенұлы Сарыбай жетекшілік етті. Айтуынша қатысушылар арасында болашақта бейсентану ғылымымен айналыса аларлық балалар бар. Айта кетелік, олимпиаданы облыстық білім басқармасы мен Жетісу дарыны оқу орталығы ұйымдастырып отыр. Жүлдегерлер 9 желтоқсанда Бейсен Құранбектің туған күніне арналған форум фестте марапатталады. Олимпиаданың негізгі мақсаты Бейсен Абайұлының журналистика саласындағы идеяларын жас ұрпақ санасына сіңіру. Бұл олимпиада енді биыл карантиндік шектеулерге байланысты біздер онлайн арқалы өткізіп отырмыз. Болашақта бірақ бұл олимпиаданы облыстық деңгейде жүйелі түрде ұйымдастырамыз. Тағы да оны өңірлік және республикалық деңгейге шығаруға жоспарлап отырмыз. Ақжолтай хабар. Жетісулық суретші Анар Абжанованың еңбегі ақышта өткен 15-ші халықаралық өнер байқауының финалына шықты. 83 мемлекеттен 5000-ға жуық қылқалам шебері қатысқан байқаудың жеңімпаздары 2021 жылдың қаңтарында жарияланады. Жерлес қызымызға сәттілік тілелік. Анар Абжанова қазақ атын, Қазақстан атын әлемге әйгілеп жүрген қазақ қызы. Жетісудың тумасы, тума талант. Париждегі әйгілі Лувр өнер мұражайында 20 картинасы қойылған. Иран, Жапония, Ресей, Тайван, Шили, Италия, Испания қатарлы елдерде өткен халықаралық конкурстардың жүлдегері. Биыл тағы бағы жанып, ақшта өтіп жатқан халықаралық байқаудан хабар алды. Алматыдағы Гоголь көшесі туралы күзгі пейзажы 4941 туынды арасынан үздік танылып финалға өтіпті. Байқауға 5000-дай картина жолданыпты. Әлемдегі менмін деген суретшілер еңбегі. Мен де бағымды сынаған едім. Күзгі пейзажында туған Алматымды перзенттік махаббатыммен суреттеген едім. Елге, жерге деген сүйіспеншілігім шынайы шыққан секілді. Еңбегім еленіпті. Жеңімпаздарды марапаттау жаңа жылдан соң. Үміттімін. Анар Абжанова Қазақстан Республикасы президенті мемлекеттік сыйлығының 3 мәрте иегері. Әзірге Қазақстан бойынша Еуропа арт биеналесінің жалғыз лауреаты. Сандро Боттачили, Леонардо да Винчи атындағы халықаралық жүлделердің жеңімпазы. Бұған қоса 2018 жылы алтын адам жүлдесінде жеңіп алған. Қазақстандық 100 жаңа есім тізіміне енген. Көркем суретті мұндай жетістіктерге жетуінің сырын ол, ақ қағаз бен қылғаламға шексіз құмарлығының жемісі, маңдай терінің жеңісі санайды. Ұстаздарына алғысы зор. Үш жасымнан қалам ұстадым. Анам тапқан таянғанына маған бояу алатын. Ең алғаш құстазым Алексей Уткинді де ерекше құрметпен еске аламын. Өнер әлеміне аяқ басқызды. 12 жасымнан мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған сурет студиясында оқыдым. Кейіннен Алматы көркем сурет колледжінде Темірбек Жүргенов академиясында білім алдым. Барлық тәлімгерлеріме мың алғыс. Ал анама алғысым ерекше. Анардың анасы ерекше алғысқа лайық жан. Сап-сау туған баласы өсе келе ауырып, құлағы естімей қалғанда ауыртпалықтан қашып әке кетеді. Үнсіздік әлемінен жаутаңдай жәудіреп қараған қызына жалғыз өз тірек болады. Жан-жақты даму үшін бәрін жасайды. Соңында үміті ақталды. Мектеп жасында ғанары Жұлдызай республикалық байқауының, студент шағында Шабыт фестивалінің жеңімпаз атанды. Бәрі айтады, сол өзі осындай бір қызың болсаң да прям бақыттысың ғой деп маған сөйтіп айтып жатыр да енді. Енді мен өте қуанамын. Осындай елдерде халықта айтып жатыр, осындай қызды талантты қызды осындай бүкіл әлемге не қылып отқаныңа бақытты шығарсың деп мені сұрайды да мен. Конечно же бақыттымын.
Өте қуанамын. Анардың атам екені хан тәңірдің етегі. Әзірге баралмапты. Шығармалары қатарында шарын шатқалығына бар. Аспан тауды, ала көлді, көл сайды көргісі келеді. Болашақ жоспарына енгізіп қойған. Қазір ол Жүргенов академиясында дәріс береді. Сүйікті жар, аяулы ана. Балалары өскен соң туған жерге сан-пленер жасағысы бар. Ал арманы біреу, ол өз галереясын ашу. Ондағысы адам баласын өмір ғана емес, өнерде тәрбиелейді дейді. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Ел жұрт тыныш, ел басқарған азаматтар аман болсын. Жексенбіде жүздескенше.